Мен бір оқиғаны айтқым келіп отыр, құрметті көрермен. Дәл осы мейрамханаға келген кезде бір бөлмеде Ерлан Мырза екі кішкентай баламен таныстырды. Сөйтсем, ол өзінің 12 және 10 жасар ұлдары екен. Қызығы, екеуінің қолында кітап, қасында мұғалім. Қандай кітап оқып отыр екен деп барып қарасам, тарих оқып отыр. Біреу орысша оқып отырды, біреу қазақша. Сақтардың тарихын орысша, біреу Батуханды оқып отыр. Иә, біреу қазақша оқып отыр. Бұл күнделікті болатын жағдай ма, әлде? Күнде кітап. Мен ұлдарға кішкентай кезінен былай айтам. Күнде 50 бет кітап оқымасаң, бүгінгі күнің жаным босқа кетті деп сана деп сол. Салып атырмын санасына. Күнде 50 бет. Иә. Ауыр емес пе, тың талап биік емес пе? Жоқ деп ойлаймын. Жоқ, мен жалпы сұрап отырмын ол ешқандай. Басында қиын болды әрине, 10-15-20 деген сөйтіп жылап емес, бірақ еркелеп, иә, сөйтіп айтуға болады, бүйтіп дегенде, ой, неше түрлі айлалар жасап, бүйтіп келтірдім, қазір 50 бет дегенде қиналмайды. Кейбір кезде рекордтары бар, 110 бет, 120 бет дегенде сонда, иә. Неге Қасым кітап? Қасым кітап деп атын неге қойды, қайтайын ба, жоқ, бұл бір сырым еді негізі. Кішкентай ғана сырым. Айтайын сізге жарайды. Менің нағашы атам Жайнақұлы Қасым деген өте мықты бір кісі болған. Менің анам сол кісінің үшінші әйелінен ең кенжесі. 1931 жылы туған анам. Қасым деген кісі өте мықты болған. Патша замандарында мықты болып жүрген. Сол кездің өзінде түрмеге түсіп қалып жүрген ғой. Өз әрекеттерімен жүрген үшін тыңдамай билікті дегенде. Кейін совет заманына да санамаған, бірақ мықты болғаннан кейін жаңағы ауылды ұйымдастырыр деген сондай ұрандармен ол кісі ауыл ұйымдастырған колхоздың басшысы болған, сол жерде мектеп салған. Оның ішінде менің де өз атам да бар. Бірге бірігіп Әшім деген, менің фамилиям Әшім. Кейін олар құда болды. Мектеп салған. Мектепте мұғалім, мектепте партаны істеу, қаладан столерді әкеліп парталарды істеу дегендей, сол 30-шы жылдар ашаршылықтан кейін 1935-те мектеп ашқан. Менің әкем де шешем де сол мектепте оқыған, көп кісі оқыған сол кездің балалары. Өте үлкен іс. Ондай мықты адамдар Сталиннің кезінде әрине ұнатпады, жан жақтан өсе баяң шығып, жазып жан жақты жазғыштар. 37-те қамауға алынды да, 38-де 14-ші қаңтарда атып тұтаған осы Қарағанды қаласында. Политическая статья деп 58-ші статьямен кеткен дегендей. Шешем 6 жасында қалып қойған. Ол хикаяларын түгеліміз білеміз, кейін документтерін тауып алдық. Бүкіл дәлелі түгелі, мынандай іс түгелін тауып алдық. Қалай болды, не болды дегендей. Сосын баяғыдан бір ой болатын біздің жалпы бүкіл жанұямызда ағаларымыз, әпкелеріміз, бауырларымыз түгелі. Сол кісінің құрметіне, сол кісінің атына бір нәрсе білім жағынан бір нәрсе жасақ. Балабақша ашамыз осы Қарағандыда. Мектеп ашамыз. Әртүрлі ойлар болып жүрді да. Сосын осыдан 3-4 жыл бұрын ой қалыптасты, кітап шығару керек. Яғни бүкіл қазақ баласына пайдасын тигізу керек. Ағартушылық. Бүкіл Қазақстанның мектеп ашсақ, бір Қарағандыда бір 300 баламен отырармыз. Не ол? Дегендей. Сол себептен сол кісінің құрметіне деп, әруағының ризашылығына деп Қасым кітапханасы деп қойдық. Қасымдағы сол неге жиналған жаңағы жобаға жиналған жігіттер бірден келісе кетті. Жаңағы хикаяның түгелін біледі. Тіпті олар менімен бірге барып қайтқан жаңағы школ басы деген жері әлі күнге дейін бар біздің ауылда. Жаңағы мектептің бұрын тұрған жері сол жерге де барып қайтқан негізі. Бірге болып, атпен кезіп, ол жақтың түгелін сөйткенбіз. Солай, бірақ аса айтып жүрген жоқпын бұны. Жаңағы сырым деп отырғаным сол ғой. Бизнесмендердің 80% жіберетін қателік. Жаңа бір сөзіңізде оны айтып қалдыңыз, кадрдың сыртында мен осыны көрермендермен бөліскеніңіз жөн деп есептеймін. Өздеріне сұрақ қоймайды әу бастан. Менің ашам деп отқан бизнесім кімге керек? Кім бұл өнімге, мысал үшін өндіріске ме, сатуға ма деген кім мұқтаж дегендей. Сол сұраққа жауап іздемейді бір. Екінші сұрақ, неге менен келіп алу керек? Өйткені міне алдын ала, міне мен жасаймын деген дүкен 50 дүкен бар айналады. Неге халық маған келу керек? Осыған 5 жауап керек. 5 жауапты таптың ба, сол кезде ашуға болады. Ашпай тұрып, да,
Мысалы, ресторан ашсаң дәл солай. Неге маған келу керек? Не ашсаң да, бір деген шығарсаң да, өндіріс жасасаң да, бес сұраққа жауап табу керек. Неге менің өнімді адамдар алу керек дегенде. Осылай емес, басқаша бастайды да. Өй, мен естідім мынандай темада маржа бар екен дегенде, сонда емес, сен керіп кетеді. Ал жаңағы сұраққа жауап іздемейді. Неге маған келу керек? Ал ылғи мен жаңағы жырларымда, бизнес жырларымда айтатын нәрсе. Көп адамның мындай үйреніп келе жатыр. Көп адамның мындай ой болады. Қайдағы бизнес ашу, түгел уже бар ғой. Мен қарасам дүкендер бар, ресторандар бар. Иә. Да, дегенде, иә. Мен ылғи былай айтамын. Мысалы үшін санап шығыңыз, сіздің айналаңызда мын жаққа 1000 метр, мын жаққа 2000 метр айналаңызды, қаланы, ауылыңды қарап етіп, 50 дүкен тұр екен. Тамақ. Сен 51-шіні аш, бірақ жаңағы 5 сұраққа жауап тап. Бітті. 51-ші боп ашылсаң, бірақ жаңағы 5 сұраққа жауап тапсаң, бітті. Ананың 10-15-і жабылады. Сенікі мықты болу керек. Аффирмацияны біреу қолдайды, біреу қолдамайды. Аффирмация. Әдемі сөз. Аффирмация айтасыз ба? Көбінеке. Ең қызығы білесіз бе, өстіп бір әйелдер сұрақ қойды, сол кезде мен айтам дедім. Одан бұрын аффирмация деген сөзге күліп жүргенмін, олар біледі да ғой мен енді. Айтам деген кезде елең ете түсті ғой, көп әйел адам тыңдап отырған бір 100 шақты ғой деймін. Елең ете түсті, әсіресе әйел адамдар сол аффирмация деген нәрселерді жақсы көреді ғой. Иә, айтам. Көздерінде сұрақ. Таңертең ерте тұрамын деді. Сосын мынандай бір кішкентай кілемім бар дедім. Соны салып қоямын да, қолымды бүйтіп ұстаймын да, аффирмацияны бастаймын дедім. Жартысынан көбі түсінді, күліп жіберді. Иә. Әр жағына әр қарай қостым. Бірінші аффирмациям Әл-Фатиха дедім. Құранның сүрелері аффирмацияның көкесі ғой. Өзіден естиміз біз. Біз Алла Тағаладан өзімізге дұрыс жол көрсет деп соны сұраймыз. Жақсы адамдардың қасына қос деп сұраймыз. Өзінің қаһарын түскен адамдардың қасына қоса көрме Аллам деп соны сұраймыз. Жақсы адамдардың қасына қос, жақсы істерді нәсіп ет бізге деген бизнесің түгел ішінде тұр емес пе? Міне аффирмация.